Assalamu alaikum bawırlar. Eğer siz bir bildirimle yazılmasanız ona mündettirici patisatı dediğin noktasını basınızdır. Eğer siz bir bildirimle yazılsanız alsın bu teşeksiz. Beni de like basmada unutmayın bawırlar. Bu teşeksizdir. Like basan sizin benim 21 günümde makal ağanınız. YouTube video sabahlar dediğin videonu tapşırınızdır. Eğer özünüzü gerekli sıraklarla cevap bulasızdır. Mündette siz kanal kalay aşağıda, kalay damkada, prosmotorga kanca veredi, YouTube'da kalay aşağıda vardı. Orası bağlık sıraklarla видеоны жауабын табасыздар. Ең танымал сұрақтың бірі, ең атақты сұрақтың бірі YouTube-да ақша қалай табады деген сұрақ. YouTube-да ақша табу екі түрлі ол. Бірінші партнерка. Міне осы YouTube партнерки десеңіз, осылардың біреуіне кіресіздер. Соның ішінде Air, Quiz Group, басқа да партнеркалар бар. Яғни олар посредник YouTube-пен сіздің араңызда. Ал бүгінгі видеода біз YouTube-тан тікелей ақша тауып үйренеміз. Яғни YouTube-тың тікелей өзінен алып үйренеміз. Ол үшін YouTube-қа кіресіздер, ваш канал дегенге кіресіздер, творческий студия дегенге кіресіздер. Бұл жерде төменге түсіп, другие функция, монетизация деген бар. Әрине, әр заттың өзінің бір условиялары бар. YouTube-та да өзінің условиясы бар. Сізде мыңнан аса подписчик болу керек. Енді қазақстандықтарға табуға болады. Авторлық видеолар болу керек. Енді әрине просмотр болу керек. Бір айда барлық видеода 5000-нан аса просмотр болу керек. Енді әрқайсысы 5000-нан аса болу керек, жалпы барлығын қосқанда. Монетизацияға кіргеннен кейін начать басамыз. Ереже қабылдаймыз. Я принимаю. Әрине барлығын оқып шығыңыз, ерінбесеңіз. Принимаю басамыз. Үшеуіне галочка қойғаннан кейін. AdSense-пен қосу керек. AdSense дегеніміз не? AdSense ол Google-дың бір банкі, яғни сіздің доходыңызды сіздің карточкаңызға береді. Банковский переводпен жасайды. Начать басамыз. Яғни екеуін қосу керек. Банкпен сіздің каналыңызды. Банк дегеніміз жалпақ тілмен айтып отырмын. AdSense-ті сіздің каналыңызды бірге қосу керек. Яғни бір-бірімен келісімшартта болу керек. Далее басамыз монетизациядан кейін. Өз аккаунтыңызды таңдайсыз. Я, осыған галочка қойыңыз. Өз еліңізді таңдаңыз. Қазақстанды іздейміз. Ережемен келісеміз. Я принимаю дейміз. Создать аккаунт басамыз. Бұл жерде біз AdSense-те аккаунт создать етіп отырмыз. Я, барлық жерде реклама көрінеді дейді. Өзіңіз реклама таңдайсыз. Қай жерде қалай көріну керек, қай жерде қанша минут деген сияқты. Начало работы басамыз. Индекс осыны міндетті түрде дұрыстап толтыру керек. Осыған ақша түскенде керек болады. Облыс дегенге облыс жазасыздар. Алматинская десе Алматинская. Алматының өзіне тұрсаңыз Алматы. Город Алматы. Первый строка дегенге. Жалпы мен Атыраудыкымын, бірақ сонда да ыңғайлы ретіп жазып отырмын. Первый строка дегенге толығырақ адресіңізді жазыңыз. Банағыдай. Город Алматы. Осындай Түрксибский район. Улица Нұралием. Дом. Квартира деп осылай жазасыздар. Номер телефон не обязательно болған менде, жалпы керек. Отправить басамыз. Телефон номерімізді жазамыз, сообщение келу керек, активация ретінде. Активация келді, отправить басамыз. Яғни подтверждение жасау керек, телефон номеріңізді жоғалтпаңыз, ол сізге керек болады. Переадресация басамыз. Немесе өз автомат түрде переадресация жасайды. Келесі, выбрать настройки монетизации, начать басамыз. Я барлығы тұра берсін. Бұл деген осы жерде реклама көрсеткіңіз келе ме? Осы астына видео алып тастағыңыз келе ме рекламаны? Оны галочка алып тастайсыз. Әрине барлық жерде реклама болу керек. Сохранить басамыз. Болды. Енді просмотр жинап болғаннан кейін, 1000 подписчиктен асқаннан кейін автомат түрде Google компаниясы тексереді сіздің каналыңызды. Сосын реклама көрінсе сіздің каналыңызды қабыл алды деген сөз. Яғни одобрение берді реклама көрсетуге.